Түбәнкама районында яшәүчеләр шаң суға, бирідә шүпшәр шығарылмай. Балалар узара күш сынашты. Аннашмышы балалар, инде бик тә яхшы дәрәҗәләрен күрсәттеләр. Түбәнкама үзәк җәмиғ мәчетендә Коръан уку бәйгесе узды. НТР каналында яңалыклар программасы. Студияда Рустам Асадуллин, хәйрле кич. Тирә-яҡта тәртип һәм чисталыҡ ҡайшан булашаҡ? Түбәнкама районының 4 ауылы санитар ҡағиҙәләренә ҡаршы шартларда ҡалырға мөмкин. Эш шунда, Шәңгәлше, Ҡайынлы, Трудовойда шүп шар шығарылмай. Түгәлерәге аны айға бер мәртәбә генә килеп алалар. Хәзер ауыл халҡы шүп тулы контейнерлар янында йәшәргә мәжбүр. Воқиғаға тулырақ күзәту алдағы материалда. Мұндан болезньнар шығарға может. Шыннан да урам уртасында жиылып ятқан шүплек түрлі жерлерінің себепшісі болырға мүмкін. Шәңгәлше халқы білдіре. Жылы күннәрдә иш шығарып ятқан шүпшар янында яшәү рәхәт түгел. Быйыл ике тапқыр ғана бывайтылар да, и все инде. Бүтән ақша юк дебит. Мусор ертіп. Нетерге, ап кетерге инде. Ташлык ауылында да шулуп картина күзәтелә. Контейнерлар тулы, әшүпне чыгарушы юк. Ҡайынлы белән трудовой халҡы да шундый хәлгә төзәргә мәжбүр. Бик әйбәт әйбер түгел инде. Күңелле хәл түгел. Нижнекамская ЖКХ идарәше компаниясы директоры Артур Хамхоев мәсьәләне ике шишелешен күрә. Беренчесе тарифны арттыру, яисә муниципалитет әлеге чыгымнар өчен акча бүлеп бирергә тиеш. Яисә фирма зыянга эшләячәк. Сүзгә өстәп шүпне чыгарган өчен авылда теркәлгәннәр генә түли, ә шүпне дачниклар да ота. Шәңгәлче, Ташлы, Ҡайынлы һәм Трудовойда шүпне айга бер генә чыгарсалар, башка авыллардан шуқырга күмәләр. Икенчедән, хакимият вәкилләре шүпне шығарған үшін бірдәм тариф белгілерге тәқдим итә. Тиздән узашақ ауыл жиыннарында әлеге мәсәләге ашықлық кіртіләшек. Рушния Сибатова, Алсу Юматова, Ринат Харасов, НТР яңалықлары. Тағын бір фажиға Карабильный урамындағы 17-ші йорт янында юл хәләкәте болды. Лада Калина рулі артына отырған біреу жәйәулілер үшін қаралмаған орыннан юл аша шыққан 70-ші йылғы иратыны білдірген. Соңырақ белгілі болғанша зыян көруші исірі хәлде болған юл транспорт хәләкәте нәтижесində ул түрлі дәрәжедегі тән жәрәхәтләре білен хәстәханәге ұзатылған. Әлеге конкурс традицияға әуірілді. Түбәнкама үзәк жәмиғ мәчетендә Коръан уку бәйгесе узды. Шарада 100-дән артық бала қатнашты. Қызларының һәм егетләрнең яше 7-дән алып 15-ка кадәрле. Изге китапны білеушілер Коръан сүрәләрен яттан сөйләп буенча ярышты. Бәйгедә безнең төшерү төркеме булып кайтты. Түбәнкама үзәк жәмиғ мәчете иртәдән балалар тауышынан гөрләп тора. Менә алар Коръан уку бәйгесендә катнашучылар. Әлеге конкурс йылдан йыл төрле яшьтәге сабыйларны җыеп, аларга изге китап укуда көч сынашу мөмкинлеген бирә. Егетләрнең чыгышларын мәчет остазлары һәм Казан кунагы бәйләде. Илнур Хәйруллин сүзләренә караганда, төп шарт Коръанны әһәңле итеп уку. Яз көннәрендә безнең инде бөтен Татарстан төбәкләрендә ошбу конкурслар оештырыла һәм дә гомумән әйткәндә Нижнекамскта менә бу катнашучы балалар инде бик тә яхшы дәрәҗәләрен күрсәттеләр. Кыз балалар арасында бәйге исә ойрым бүлмәдә узды. Изге китаптагы сүрәне яттан бүлүшләрнең яше 7-дән алып 15-кә кадәрле. Алар 4 номинациядә көч сынашты. Елдан ел дәрәҗә арта, әлхәмдүлилләһ, балалар инде хәзер Коръәнне кыска сүрәләрне генә түгел, озын сүрәләрне дә ятлыйлар. 100-200 ятлаган балалар бар. Әлеге күркәм чарада барлыгы 60 кыз һәм 46 малай катнашырга теләк белдерде. Нәтиҗәдә җиңүчеләргә дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Балалар бәйгедән канәгать калды, чөнки конкурс гадәттәгечә бер үзенчәлекле бәйрәмгә әверелде. Әлбина Вәлиева, Фәнис Кадыров, НТР яңалыклары. Сухрауда Александр Заевның 100 яшын белгіләделер. Ул бүйік ватан соғышы қатнашушысы, 3-ші дәрәже дан ордері кавалері. Шул оңайдан мәдәният йортында театраләштірілген шара қоялар. Жерлі артистлар оның тұрмыш юлын сәхнәләштіре. Шулай ұқ, бұл күнні Сухрауда яшаушы тыл хізмәтшенләрі һәм соғыш ветеранлары жүйінің 70 жылығына бағышланған медәлләр тапшыралар.
Біріншіден, біз өзіміздің ветеранларымызды бүтін жамғайшылыққа көрсетуге тырысамыз. Екіншіден, енді бұл тәрбиеуи шара. Біз мында мектеп балаларына шақырып, оларға өзіміздің ветеранларымызды көрсеттік. Шығыс жасағанда, шындықта шол соғыс жылында болғандай болдық. Көп қана біздің артистларымыз жылап та алдылар. Сонан көре, олар да шошындай тыйғы фикірлер кішігендер соғысқа кеткенде. Бұл түркіміне енді 36 жыл дәуамында еңіліп бойлап таланттылар ізілей, қолық жырларына мәхәбет тәрбиелі, сөз ләззәт қолық татар эстрады ансамблі турында бары. 17 март күніні жыршылар өзлерінің хисап концертін тәқдім етешек. Бұл хақта толырақ біздің студия қонағы ләззәт қолық татар эстрады ансамблі жетекшісі Ерік Ғайны Мұхаметов сөйлеп кетер. Исәмісіз. Исәмісіз. Ирик Флюрович, ләззәт халық татар эстрады ансамблі турында Түбән Камы халқы ишетіп кіне білмей. Бұл түркімнің башланғышы хақында сөйлесегіз еді? Башы 1978 жылда башланды, хәмінде ол ешлеріні, ол ансамблді рус тілінде сөйлеше тұрған көбірек ешлері, алар енді шахарда туған, хәм эстрадыда ударный электрогитарларны білген жігітлер. Еді біздің бірінші ансамбльда. Шынки татар жігітлері қызлары, ауылдан келген татар жігітлері қызлары алар. Баяндағына ойнедері, хамінді шындай халық ойын көраларындағына ойнелары. Шоу күрейінде Флюр Ғайни Мұхаметов, ол енді бірінші жетекшісі. Бүгінгі күнде қадар енді ол шулай ок біздің білен үшітте. Ол мына шундайрақ жігітлеріні ізлеп жүре тұрғаш, армиядан яңа ғана қайтқан бір Рүстем есімді жігіт тұрында іште. Армиядан гитарда үйреніп қайтқан жігіт. Ол енді барлық халық біле тұрған, бүтін татарымыз біле дегендей, мұншаташының Рүстем Рамхманкулов болып шықты. Хәм енді шол енді әтейімнің түп мақсаты ансамбльде татар халық жырларына бейту. Хәм енді баянға түгіл, енді заманша еттіріп, мұна шулар ансамбль құрып, заманша еттіріп, аларына үшкертіп, ешлеріні бейтірге есебе. Хәм енді Рүстем абай ол шағында бейк қызмаша, ол құплап алды. Әтемінің бұл әйткен сөзлерін хәм енді бірінші гитаршы шулай біздің ансамблі бізді. Шулай еттіріп, ләззәт әкірінгіне татар халық жырларын ішкертіп, түрлі общежитияларының қызыл пішмақларында дискотекалар ясап, түрлі бейлер ұйыштырып, түрлі училищеларда ұйыштырып бейлемнер білекегіне татар халық жырларын заманшаға ішкертіп, шында тәқдім ете башлады. Айтып кетіңіз әлі, міне сіздің ансамбліңізді неше кіші қазір үшлей? Ижади сәнғат те көбірек ғашық болған кішілер келе, қайдадыр тыңнап, қайдадыр ішітіп білген жігітлеріні біз шақырабыз, хәмінді қызларыны, хәмінді келіп, олар әгер де жырлайсылары, хәм өзілерін қайсылар яқтан сәлетлері болған жігітлер болса, біз енді қақмейбіз, хәмінді оларыны үйретіп, сәхнеге тұлшынша артист болып шығарға тұршабыз. Әйтіп кетіңіз әлі, Ирик Флюрович, мұны белгілі 17 март күні ансамбль өзінің хисап концертін тәқдім етешек. Бұл қақта толырақ сөйлеп кетмесіз мекен? Мұны шы матур март айларында біз мұны шыл концертіні қойабыз. Анда енді біз ғадаттегіше ашыраштанушылар өткенгені көре, біздің кішілеріні, халқымызны яңа кішілер білен таныштыратын ғадат бар. Хәм енді ол ғадаттан кетмейбіз, бұл концертта да жаңа есімдер іштілешек, хәм жаңа бүйшілер де көрешекілер. Бұйыл біз Бұйык Ватан соғышында жүйінің 70 жылығын белгілеп ұзашақпыз. Сіздің түркіміңіз әлігі датыға өз үлішін кіртешек мі? Әйтіп кетігіз әлі бізге. Мұны шушы концертта алы бірса, енді біз матурғына сабантой көрініші ұйыштырабыз, шынке 22-сі күні ол сабантой вақытларына да тұру келген вақыт. Мұны шол көрінішіні біз енді бір үлішін концерті бізнің бағышыладық 70 жылыққа. Онда біздің білен бірге қатынашалар шолай ешлік халық бүйе ансамбілі. Оларда шушы 70 жылыққа бағышыланған кесекке өзлерінің матуриттіріп бүйелерін кіртелер. Хәм енді біз біргелешіп мұны шындай композиция
ұйыштырып, бұл дебейтсек де бұла. Сіз оңайынан концертқа кіру ерікілі, хәм Кебен Камы халқын шақырсағыз да бұла? Әйе, Алла берса, енді бүтін халқыбызны, Кебен Камы халқын, хәм енді қунақларыны біз 17-сі күні халық жаты ұртында күтіп қалабыз кіру ерікілі, хәм енді көбірек приглашениялар таратылды. Орыннар болыр деп шанып қалабыз. Хәм енді кіріп отырсағыз, бұш болмас залыбыз. Сізіне күтіп қалабыз. Студия қонағыбыз бүгін біздің білен болды. Ләззет Халық Татар Эстрада ансамбль жетекшісі Ерік Ғайны Мұхаметов. Сізге бек зор рахмет келгені үшін. Өзіңізге рахмет. Сау болыңыз. Келесі шырашыларға қадір. Әхәзір Татар Дүниясы рубрикасы білен танышырға вақыт жетті. Татарстанда башқа төбәкілерді әхәм шит иллерді ғымыр етіші милеттәшілер тұрмышындағы мұхим вақиғалар тұрында алдағы материалда. Камал театры сәхнәсендә безнең артистлар чыгыш ясый. Бүген гастрольләрнең беренче көне труппа тамашачыларга Туфан Миңнуллинның Нәзер, Рөстәм Галиевның Кадер кичәсе, Нәбирә Гыймадинованың Бүре ханы спектакльләрен тәкъдим итә. Камал театры сәхнәсендә Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театры артистлары 20 мартка кадәр чыгыш ясаячак. Тобыл шәһәрендә 11-нче тапкыр язгы гөрләүкләр балалар иҗаты фестивале уза. Анда сәләтле балалар, яшь үсмерләр чыгыш ясый. Алар татар, шәре, хин биюләре бийләр, җырлар башкаралар. Бәйгедә нәфис сүз, декоратив гамәли номинацияләре дә була. Төмәннең татар мәдәнияте үзәге традицион супер әби бәйгесен уздыра. Чара гаиләдәге мөнәсәбәтләрне ныгыту максатында оештырыла. Бәйгегә әби булган милли гореф-гадәтләрне саклап яши торган хатын-кызлар чакырыла. Һәрбер ханым татар ашларын пешерә белергә, ныныкларын тәрбияләгәндә татар халык педагогикасы элементларын кулланырга тиеш ди оештыручылар. Самараның Ак Калфак ойышмасы кулинар видеоконкурс игълан итә. Аның кагыйдәләре буенча хатын-кызлар берәр татар халкының милли ризыгын пешереп күрсәтергә тиеш. Роликның 3-5 минут булуы шарт. Җиңүчене бүләк көтә. Алда сезне хава торышы турында мәгълүмәт көтә. Барыгызга да уңышлар теләп, мин Рөстәм Асадуллин сезнең белән саубуллашам. Сау, сәламәт булыгыз. Татарстан синоптиклары фаразлауынча, иртәгә 17 март көне Түбән Камда көн аяз булыр дип көтелә. Көндез температура 2 градус җылы булса, төнлә 10 градус суык булачак. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 771 миллиметрын тәшкил итә. Аның чагыштырмач ядымлылыгы 81%. Җил көнбатыштан секундына 2-3 метр тизлектә.